Сәлеметсізбе, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы логарифмдік теңдеулер жүйесін шешу. Жүргізуші мұғалім Даутова Зухра Нұрлыханова, математика пәні мұғалімі. Сабақтың мақсаты – логарифмдік теңдеулер жүйесі бойынша алған білімдерімізді жүйелеу. Логарифмдік теңдеулер жүйесін шешу кезінде зерттеу жұмыстары үшін жағдай туғызу. Сабақ жоспары – сабақты ұйымдастыру, кіріспе мотивациялық бөлім, тректік білімді жандандыру, жаңа білімді меңгеру, үйге тапсырма беру, сабақты қорытындылау, рефлексия. Тректік білімді жандандыру бөлімде логарифмнің қасиеттерін, яғни алдарыңызда көріп тұрғандай, пайдаланамыз. Келесі жаңа білімді меңгеру. Логарифмдік теңдеулер жүйесін шешуде, алгебралық теңдеулер жүйесін шешуде қолданылатын әдістер, логарифмдік теңдеулер шешуде қолданылатын әдістер және логарифмнің негізгі қасиеттері пайдаланылады. Логарифмдік теңдеулер жүйесін шешуде қолданылатын кейбір әдістерді қарастырайық. Алмастыру тәсілі. Бірінші мысал теңдеулер жүйесін шешейік. Жүйеміздің бірінші теңдеуі x қосылған y тең 4-ке. Логарифм 2 негізінде x қосылған логарифм 2 негізінде y тең логарифм 2 негізінде 3-ке. Шешуі. Теңдеулер жүйесінің мүмкін мәндер жиыны x үлкен 0-ден y үлкен 0-ден. Осыдан шығатыны y тең 4 минус x, логарифм 2 негізінде x, y тең логарифм 2 негізінде 3-ке, одан y тең 4 азайтылған x, x, y тең 3-ке. Бұдан x жақшан ішінде 4 азайтылған x жақша жабылады тең 3-ке. Осыдан квадраттық теңдеу x квадрат азайтылған 4x қосу 3 тең 0-ге. X бірінші 1-ге тең, X екінші 3-ке тең. Y-тің сәйкес мәндерін табамыз. Y1 тең 4 азайтылған 1 тең 3-ке. Y2 тең 4 азайтылған 3 тең 1-ге. Табылған шешімдер жүйенің мүмкін мәндер жиынына тиісті. Жауабы 1-де 3 және 3-те 1 жұпсандар. Қосу тәсілі бойынша екінші мысал теңдеулер жүйесін шешейік. Логарифм 2 негізде x, азайтылған логарифм 3 негізде y тең минус 5-ке. 2 логарифм 2 негізде x қосылған 3 логарифм 3 негізде y тең 0-ге. Осыдан шешуі теңдеулер жүйесінің мүмкін мәндер жиыны x үлкен 0-ден y үлкен 0-ден. 3 логарифм 2 негізде x, азайтылған 3 логарифм 3 негізде y тең минус 15-ке. 2 логарифм 2 негізде x қосылған 3 логарифм 3 негізде y тең 0-ге. Осыдан 5 логарифм 2 негізде x тең минус 5-ке тең болады. Логарифм 2 негізде x тең минус 3-ке. Осыдан шешуі теңдеулер жүйесінің мүмкін мәндер жиыны x үлкен 0-ден және y үлкен 0-ден болған. Енді осыдан біз x-тің тең 8-ден 1-ге екен және x-тің табылған шешімі мүмкін мәндер жиынына тиісті. X-тің табылған мәнін жүйенің бірінші теңдеуіне қойып келесі түрге келеміз. Минус 3 азайтылған логарифм 3 негізінде y тең минус 5-ке. Минус логарифм 3 негізінде y тең минус 2-ке. Логарифм 3 негізінде y тең 2-ге. Y тең 9-ға. Y-тің табылған шешімі мүмкін мәндер жиынына тиісті. Яғни жауабы 8-ден 1 және 9. Логарифм анықтамасы мен қасиеттерін пайдалану. Үшінші мысал теңдеулер жүйесін шешейік. Логарифм 3 негізде x қосылған логарифм 3 негізде y тең 2 қосылған логарифм 3 негізде 2. Логарифм 27 негізінде жақшан ішінде x қосылған y тең 3-тен 2-ге. Үшінші мысалдың шешуі жүйенің мүмкін мәндер жиыны x үлкен 0-ден, y үлкен 0-ден. Яғни, осы жерден логарифм 3 негізінде x, y тең, логарифм 3 негізінде 18-ге, x қосылған y тең 27-нің 3-тен 2 дәрежесінде. Осыдан шығатыны x, y тең 18, x қосылған y тең 9-ға. X тең 9 азайтылған y, және орнына қоятын болсақ, жақшан ішінде 9 азайтылған y, жақшы жабылады көбейтілген y тең 18. Осыдан квадраттық теңдеу y квадрат азайтылған 9 y қосу 18 тең 0-ге. Бұдан y 1-іміз 3-ке, x 1-іміз 6-ға, және y 2-іміз 6-ға, x 2-іміз 3-ке тең болады. Яғни жауабы 3-те 6, 6-да 3. Төртінші мысал теңдеулер жүйесін шешейік.
берілген жүйеміздің бірінші теңдеуі 2-нің x дәрежесінде көбейтілген 5-тің y дәрежесі тең 40-қа. Логарифм түбірасты 2 негізінде жақшаның ішінде x азайтылған y тең 2-ге. Шешуі жүйенің мүмкін мәндері x азайтылған y үлкен 0-ден. Екінші теңдеуден логарифмнің анықтамасын пайдаланып x азайтылған y тең түбірасты 2-нің квадраты. Немесе x азайтылған y тең болады 2-ге. Осыдан x тең y қосылған 2 деп өрнектейміз. Жүйенің бірінші теңдеуіне қойып, келесі теңдеуді аламыз. Яғни, 2-нің y қосылған 2 дәрежесінде көбейтілген 5-тің y дәрежесі тең 9-ға, 40-қа. 4 көбейтілген, жақшаның ішінде 2-нің y дәрежесі көбейтілген 5-тің y дәрежесі тең 40-қа. Жақшаның ішінде 2 көбейтілген 5 y дәрежесінде тең 10-ға. 10-ның y дәрежесі тең 10-ға. Осыдан y тең 1-ге, сонда x тең 3-ке болады. Табылған жұп сан 3-те 1. X азайтылған y үлкен 0-ден шартты қанағаттандырады. Сондықтан берілген жүйенің шешімі болады. Жауабы 3-те 1. Жаңа айнымалыны енгізу әдісі. 5-ші мысалдың теңдеулер жүйесін шешейік. Жүйеміздің бірінші теңдеуі логарифм y негізінде x. Азайтылған логарифм x негізінде y тең 3-тен 8. X y тең 16. Шешуі жүйенің мүмкін мәндер жиыны x үлкен 0-ден, y үлкен 0-ден, x тең емес 1-ге, y тең емес 1-ге. Берілген жүйе төмендегі теңдеулер жүйесімен мәндес болады. Яғни, логарифм y негізінде x, азайтылған логарифм x негізінде y тең 3-тен 8-ге, және x, y тең 16-ға жүйесінен шығатыны логарифм y негізінде x азайту. 1 бөлінген логарифм y негізінде x тең 3-тен 8-ге. Және x, y тең 16-ға. Ауыстырманы қолданып, логарифм y негізінде x-ті а-ға тең деп аламыз. Осыдан a азайтылған a-дан 1 тең 3-тен 8, x, y тең 16. Осыдан 3a квадрат азайтылған 8a азайтылған 3 тең 0-ге. X, y тең 16. Осыдан 3a қосылған 1 жақшасына жіктейміз. Және көбейтілген a азайтылған 3 жақшасына ол тең 0-ге деп жіктеп аламыз. Бұдан шығатыны a тең минус 3-тен 1 және a тең 3-ге. X, y тең 16-ға. Сонда берілген жүйе төмендегі теңдеулер жүйесінің жиынтығына мәндес болады. Яғни жүйеміздің бірінші теңдеуі a тең минус 3-тен 1 болғанда логарифм y негізінде x тең минус 3-тен 1-ге болады. Яғни y-тің минус 3-тен 1 дәрежесі ол бізде x-ка тең. X-міз 4-тен 1-ге тең ол үлкен 0-ден. Яғни y-міз 64-ке тең ол үлкен 0-ден. Жүйенің мүмкін мәндер жиынына тиісті. A тең 3-ке болғанда логарифм y негізінде x тең 3-ке болады. Y-тің кубы тең x-ка. Яғни x тең 8-ге ол үлкен 0-ден. Сонымен қатар y тең 2-ге ол үлкен 0-ден болып шығады. Жүйенің мүмкін мәндер жиынына тиісті. Демек берілген жүйенің 2 шешімі бар. Жауабы 4-тен 1-де 64 және 8-де 2. Бір негізден екінші негізге көшу. 6-шы мысалдың теңдеу жүйесін шешейік. Жүйеміздің бірінші теңдеуі логарифм 9 негізінде жақшаның ішінде 3x қосылған 4y қосу логарифм 3 негізінде x тең логарифм 3 негізінде 16. Логарифм 9 негізінде x қосылған логарифм 3 негізінде y тең логарифм 3 негізінде 2-ге. Шешуі жүйенің мүмкін мәндер жиыны x үлкен 0-ден, y үлкен 0-ден. Барлық логарифмді негізі 3-ке келтіреміз. 2-ден 1 логарифм 3 негізінде жақшаның ішінде 3x қосылған 4y деп қосу логарифм 3 негізінде x тең логарифм 3 негізінде 16. Яғни 2-ден 1 логарифм 3 негізінде x қосылған логарифм 3 негізінде y тең логарифм 3 негізінде 2-ге. Осыдан жүйеміздің бірінші теңдеу x квадрат жақшаның ішінде 3x қосылған 4y жақша жабылған тең 256-ға тең. X, y квадрат тең 4-ке. Осыдан x квадрат жақшаның ішінде 3x қосылған 4y бөлінген x, y квадрат тең 256 бөлінген 4-ке болады. Осыдан шығатыны 3x
квадрат қосылған 4xy бөлінген y квадрат тең 64-ке. Одан 3 жақшан ішінде xy-тің квадраты қосылған 4xy азайтылған 64 тең 0-ге. Бұл жерде x бөлінген y-ті а деп белгілеп алайық. Мұндағы а үлкен 0-ден. 3a квадрат қосылған 4a азайтылған 64 тең 0-ге. Остан а1 тең 4-ке, а2 тең минус 3-тен 16-ға. Табылған а2-нің мәні а үлкен 0-ден шартын қанағаттандырмайды. X бөлінген y тең 4-ке, x тең 4y-ке, x, y квадрат тең 4-ке, 4, y куб тең 4-ке. Яғни y тең 1-ге, x тең 4-ке. Жауабы 4-те 1 болады. Келесі негізгі логарифмдік тепе-теңдік бойынша 7-ші мысалдың теңдеулер жүйесін шешейік. Жүйеміздің бірінші теңдеуі 10-ның 1 азайтылған 10-дық логарифм жақшан ішінде 3x азайтылған y тең 2-ге. 4x квадрат азайтылған y азайту 15 тең 0-ге. Шешуі жүйенің мүмкін мәндер жиыны 3x азайтылған y үлкен 0-ден. Жүйенің бірінші теңдеуін негізгі логарифмдік тепе-теңдікті пайдаланып келесі түрге келеміз. 10 көбейтілген 10 минус логарифм жақшан ішінде 3x азайтылған y тең 2-ге. 10-дық логарифм жақшан ішінде 3x минус y-тің минус 1 дәрежесінде тең 5-тен 1-ге. Ол 1 бөлінген 3x азайтылған y тең 5-тен 1-ге болады. Осыдан 3x азайтылған y тең 5-ке. Берілген теңдеулер жүйесі мына жүйеге мәндес болады. Яғни, жүйеміздің бірінші теңдеуі 4x квадрат азайтылған y тең 15-ке, 3x азайтылған y тең 5-ке. Бірінші теңдеуден екіншіні азайтып, 4x квадрат мен азайтылған 3x азайтылған 10 тең 0 теңдеуін аламыз. Осыдан x біріміз 2, x 2-міз минус 4-тен 5 болады. Сонда y тең 3x азайтылған 5 немесе y 1 тең 1-ге, y 2 тең минус 4-тен 35-ке. 2 жұпта 3x азайту y үлкен 0-ден шартын қанағаттандырады. Жауабы сондықтан 2-де 1 және минус 4-тен 5-те минус 4-тен 35 болады. Потенциалдау әдісін қолданатын болсақ, 8-ші мысалдың теңдеулер жүйесін шешейік. Жүйеміздің бірінші теңдеуі 10-дық логарифм жақшан ішінде x квадрат қосылған y квадрат тең 1 қосылған 10-дық логарифм 8. 10-дық логарифм жақшан ішінде x қосылған y минус 10-дық логарифм жақшан ішінде x азайтылған y тең 10-дық логарифм 3. Шешуі берілген жүйе төмендегі теңдеулер жүйесіне мәндес. Яғни, 10-дық логарифм жақшан ішінде x квадрат қосылған y квадрат тең 10-дық логарифм 80 болады. Екінші теңдеуіміз 10-дық логарифм x қосылған y бөлінген x азайтылған y тең 10-дық логарифм 3-ке. Осыдан x квадрат қосылған y квадрат тең 80-ге, x қосылған y бөлінген x азайтылған y тең 3-ке болады. Бұдан шығатыны x квадрат қосылған y квадрат тең 80-ге, x тең 2y-ға. Келесі 4y квадрат қосылған y квадрат тең 80, x тең 2y. Жүйеміздің бірінші теңдеуінен y квадрат тең 16-ға деп шығады, x тең 2y, яғни жауапта 8-де 4, минус 8-де минус 4. Тексеретін болсақ, x тең 8, y тең 4 болғанда, 10-дық логарифм 64 қосылған 16, тең 1 қосылған 10-дық логарифм 8, 10-дық логарифм 12 азайтылған 10-дық логарифм 4, тең 10-дық логарифм 3-ке. Яғни, 10-дық логарифм 80, тең 10-дық логарифм 80-ге. 10-дық логарифм 3-ке, ол тең 10-дық логарифм 3-ке. Яғни, бұл дұрыс. Енді келесі x тең минус 8 және y тең минус 4 болған кезінде тексеретін болсақ, 10-дық логарифм 64 қосылған 16 тең 1 қосылған 10-дық логарифм 8. 10-дық логарифм минус 12 азайтылған 10-дық логарифм минус 4 тең 10-дық логарифм 3-ке. Бұл дұрыс емес, өйткені 10-дық логарифм минус 4 және 10-дық логарифм минус 12 өрнектердің мағынасы жоқ. Сондықтан жауабы x тең 8-ге және y тең 4-ке болады. Логарифм деу 9-ші мысалдың теңдеулер жүйесін шешейік. X 10-дық логарифм y дәрежесінде тең 100-ге, және x бөлінген y тең 10-ға.
шешуі жүйенің мүмкін мәндер жиыны x үлкен 0-ден және y үлкен 0-ден. Бірінші теңдеуді негізі 10 деп логарифм дейміз. Яғни 10-дық логарифм x, 10-дық логарифм y тең 10-дық логарифм 100. Осыдан 10-дық логарифм x, 10-дық логарифм y тең 2-ге болады. Берілген теңдеулер жүйесі мына жүйеге мәндес болады. Яғни 10-дық логарифм x, 10-дық логарифм y тең 2-ге. Екінші теңдеуіміз x бөлінген y тең 10-ға. Осыдан 10-дық логарифм x, 10-дық логарифм y тең 2-ге. X тең 10 y-ға. Одан шығатыны 10-дық логарифм 10 y көбейтілген 10-дық логарифм y тең 2-ге. X тең 10 y-ға. Жүйенің бірінші теңдеуін түрлендіреміз. Яғни, жақшаның ішінде 10-дық логарифм 10 қосылған 10-дық логарифм y. Ақша жабат көбейтілген 10-дық логарифм y тең 2-ге. Бұдан жақшаның ішінде 1 қосылған 10-дық логарифм y жақша жабылады, көбейтілген 10-дық логарифм y тең 2-ге. 10-дық логарифм квадрат y қосылған 10-дық логарифм y азайту 2 тең 0-ге. Осыдан 10-дық логарифм y тең минус 2, y 1 тең 10-ның минус 2 дәрежесіне, ол тең бізде 0,1-ге. 10-дық логарифм y тең 1-ге, y 2 тең 10-ға. X тең 10 y-ға, сонда x 1 тең болып 0,1-ге, x 2 ол бізде 100-ге тең. Яғни жауабымыз 0-де 1-де 0,1-ден 100-де 10. Графикті тәсілді қолданатын болсақ, 10-шы мысалдың теңдеулер жүйесін шешейік. Теңдеулер жүйесінің бірінші теңдеу y тең 10-дық логарифм x. Екіншісі y тең x-ға. Шешуі бір координаттар жүйесінде y тең 10-дық логарифм x және y тең x-ка функциялардың графиктерін саламыз. Берілген график бойынша біз анық көріп отырмыз. Берілген функциялардың графиктері қиылыспайды. Сондықтан берілген теңдеулер жүйесінің шешімі жоқ. Жауабы шешімі жоқ. Функцияның бір сарындылығын пайдаланып шығаратын есептер. 11-ші мысалдың теңдеулер жүйесін шешейік. Теңдеулер жүйесінің бірінші теңдеуі y тең 10-дық логарифм жақшаның ішінде 20 минус x жақша жабылған. 3 логарифм 3 негізінде y дәрежесінде тең логарифмнің 3 дәрежесінде x. Шешуі берілген жүйенің негізгі логарифмдік тепе-теңдікті пайдаланып келесі түрге келтіреміз. y тең 10-дық логарифм жақшаның ішінде 20 азайтылған x жақша жабылған. y тең логарифм куб x. Одан жүйенің оң жақтарын теңестіреміз. 10-дық логарифм жақшаның ішінде 20 азайтылған x жақша жабылады, тең логарифм куб x. X тең 10-ға соңғы теңдеудің шешімі болатындығын тексеріп дәлелдеуге болады. 10-дық логарифм жақшаның ішінде 20 азайтылған 10 жақша жабылады, тең логарифм куб 10. Логарифм 10 тең логарифм куб 10-ға. 1 тең 1-ге ақиқат. Бұл теңдеудің басқа түбірі жоқ, өйткені y тең 10-дық логарифм жақшаның ішінде 20 азайтылған x функциясының анықталу облысында 0-де 20 кемімелі болады. Ал y тең логарифм куб x функциясы өспелі. Сонымен x тең 10-ға, y тең 1-ге. Жауабы 10-да 1. Көрсеткіштік және логарифмдік теңдеулер жүйесін шешу. 12-ші мысал. Теңдеулер жүйесін шешіңіз. Теңдеулер жүйесінің бірінші теңдеуі 3 y дәрежесінде көбейтілген 9 x дәрежесінде тең 81-ге. 10-дық логарифм жақшаның ішінде x қосылған y-дің квадраты азайтылған 10-дық логарифм x тең 2 10-дық логарифм 3. Шешуі жүйенің мүмкін мәндер жиыны x үлкен 0-ден x қосылған y тең емес 0-ге. Осыдан берілген жүйе төмендегі теңдеулер жүйесімен мәндес болады. Яғни 3 y дәрежесімен көбейтілген 9 x дәрежесіне тең 81-ге. Логарифм жақшаның ішінде x қосылған y квадрат азайтылған 10-дық логарифм x тең 2 логарифм 3-ке. Одан шығатыны 3-тің y дәрежесі көбейтілген 3-тің 2 x дәрежесіне тең 3-тің 4 дәрежесіне. Яғни 10-дық логарифм жақшаның ішінде x қосылған y квадрат бөлінген x-ға тең 10-дық логарифм 9-ға болады. Осыдан шығатыны бірінші теңдеу бойынша y қосылған 2x тең 4-ке. Екінші теңдеу бойынша жақшаның ішінде x қосылған y-дің квадраты бөлінген x тең 9-ға. Одан бірінші теңдеуіміз y тең 4 азайтылған 2x-ка. Екінші теңдеуіміз
Шақшан ішінде x қосылған 4 азайтылған 2x-тің квадраты болады, тең 9x-қа. Бұдан y тең 4 азайтылған 2x, 16 азайтылған 8x қосылған x квадрат тең 9x-қа. Екінші теңдеуін арғарай квадраттық теңдеуге келтіреміз. X квадрат азайтылған 17x қосылған 16 тең 0-ге. Одан біз 2 жақша жүктеп аламыз. X азайтылған 16 және X азайтылған 1 тең 0-ге деп. Бұдан шығатыны, бірінші теңдеуден X тең 16-ға, екінші теңдеуден Y тең минус 28-ге. Яғни жауабымыз 16-ден минус 28. Жүйенің мүмкін мәндер жиынына тиісті. X тең 1 және Y тең 2 деп шығады. Яғни 1 де 2 жауабымыз. Жүйенің мүмкін мәндер жиынына тиісті. Жауабы 1 де 2 және 16 да минус 28. 13-ші мысал теңдеулер жүйесін шешейік. Логарифм 3 негізінде x азайтылған 2-нің y дәрежесі қосылған y тең 3-ке. Y көбейтілген 2-нің y дәрежесінде қосу, 2-нің y дәрежесі көбейтілген логарифм 3 негізінде x тең 4-ке. Шешуі жүйенің мүмкін мәндері. Мәндер жиыны x үлкен 0-ден жүйенің бірінші теңдеуінен табатынымыз. Логарифм 3 негізде x ол тең болады. X азайтылған 3 қосу 2-нің y дәрежесі. Логарифм 3 негізде x-тің бұл мәнін жүйенің екінші теңдеуіне қойып, 2 y дәрежесіне қарағанда квадрат теңдеу аламыз. Y көбейтілген 2-нің y дәрежесі қосу 2-нің y дәрежесі көбейтілген 3 азайтылған y қосу 2-нің y дәрежесінде жақсы жабылған тең 4-ке. Бұдан y көбейтілген 2-нің y дәрежесі қосу 3 көбейтілген 2-нің y дәрежесі азайту y 2-нің y дәрежесінде қосу. Логарифм 3 негізде x-тің бұл мәнін жүйенің екінші теңдеуіне қойып 2-нің y дәрежесіне қарағанда квадрат теңдеу аламыз. Y көбейтілген 2-нің y дәрежесі қосылған 2-нің y дәрежесі көбейтілген жақшаның ішінде 3 азайту y қосу 2-нің y дәрежесіне жақшы жабылған тең болады 4-ке. Одан y көбейтілген 2-нің y дәрежесі қосу 3 көбейтілген 2-нің y дәрежесі азайту y 2 y дәрежесінде қосу 2-нің 2 y дәрежесінде азайту 4 тең 0-ге. Бұдан 2-нің 2 y дәрежесі қосу 3 көбейтілген 2-нің y дәрежесі азайту 4 тең 0-ге. 2-нің y дәрежесінде бірінші екінші бой табатын болсақ, тең болады минус 3 қосу азайту түбірасына 9 қосылған 16 бөлінген 2 тең минус 3 қосу азайту түбірасты 3 25 бөлінген 2 тең минус 3 қосу азайту 5 бөлінген 2. Одан 2 y-тің біріншісі бізде тең болады минус 4-ке. Бұл түбір жарамсыз, өйткені 2-нің y дәрежесі үлкен 0-ден. 2-нің y дәрежесі тең 1-ге. Осыдан 2-нің y дәрежесі тең 1-ге. Логарифм 3 негізде x тең 3 азайтылған y қосу 2-нің y дәрежесі. Бұдан жүйенің бірінші теңдеуі бойынша y тең 0-ге. Екінші теңдеуі логарифм 3 негізінде x тең 4-ке. Одан шығатын x тең 81-ге және y тең 0-ге. Демек берілген жүйенің шешімі x тең 81-ге және y тең 0-ге. Жауабы 81 де 0. Сәден кейіндегі есепті қарастырайық. 14-ші мысал. Теңдеулер жүйесін шешейік. Теңдеулер жүйесінің бірінші теңдеуі. 1 қосылған логарифм y негізінде x қосылған 2-ден 1 логарифм түбірасты y негізінде жақша ашылған x қосылған y жақша жабылған тең логарифм y негізінде 10 қосу логарифм y негізінде 10 көбейту логарифм 10 негізінде 18-ге. Екінші теңдеуіміз 1 тең логарифм y азайтылған x негізінде жақшаның ішінде 29 азайту 2x азайту x y жақша жабылған. Шешуі жүйенің мүмкін мәндер жиыны 0 кіші x-тан x кіші 0 y-тан y тең емес 1-ге. Y азайту x тең емес 1-ге. 29 азайту 2x азайту x y үлкен 0-ден. Барлық логарифмді негізі 10-ға келтіреміз. Яғни 10-дық логарифм y қосылған 10-дық логарифм x қосу 10-дық логарифм жақшаның ішінде x қосылған y жақшы жабылған тең 1 қосу 10-дық логарифм 18. 10-дық логарифм
жақшан ішінде 29 азайтылған 2x азайтылған xy жақшы жабылған тең ондық логарифм жақшан ішінде x азайтылған x, y азайтылған x. Логарифмның қасиеттерін пайдаланып және потенциалдеп келесі түрге келеміз. Ол x, y жақшан ішінде x қосылған y тең 180-ге. X қосылған y қосу x, y тең 29-ға. Осыдан u тең x қосылған y, ал v тең x, y-ка деп белгілейік. Сонда uv тең 180-ге. U қосылған v тең 29. V теоремасы бойынша u және v z-тің квадраты азайтылған 29z қосу 180 тең 0-ге болады. Квадрат теңдеуінің түбірі болады. Соңғы теңдеуді шешіп келесі екі жағдайға келеміз. Яғни бірінші жағдай u тең 20, v тең 9. Мұндағы x қосу y тең 20-ға. X, y тең 9-ға. V теоремасы бойынша x және y t квадрат азайтылған 20 t қосу 9 тең 0 квадрат теңдеуінің түбірі болады. Осыдан x тең 10 қосылған түбірі асты 91, y тең 10 азайтылған түбірі асты 91. Немесе x тең 10 азайтылған түбірі асты 91, y тең 10 қосылған түбірі асты 91. Жүйенің мүмкін мәндер жиынының барлық шарттары, егер x тең 10 азайтылған 91 болса, y тең 10 қосылған 91 болса, орындалады. Екінші жағдай. U тең 9, V тең 20 болғанда, жоғары шығарғандай шығарсақ, t квадрат азайтылған 9-ты қосу 20 тең 0-ге деп, осыдан x тең 5-ке, y тең 4-ке, немесе x тең 4-ке, y тең 5-ке жүйенің мүмкін мәндер жиынының шарттары орындалмайды. Жауабы. Жақшан ішінде 10 азайтылған түбірі асты 91 және 10 қосылған түбірі асты 91. Сабақтың қорытындысы. Біз бүгінгі сабақта логарифмдық теңдеулер жүйесін шешудің әртүрлі тәсілдерін үйрендік. Рефлексия. Бірінші, сабақтың күрделілік деңгейін бағалаңдар. Оңай, әдеттегідей, қиын. Екіншіден, өздерінің жаңа материалды меңгеру деңгейлерінді бағалаңдар. Толық меңгердім, қолдана аламын. Толық меңгердім, бірақ оны қолданған кезде қиналамын. Кей бөліктерін ғана меңгердім, меңгере алмадым. Үй тапсырмасы. Бірінші, егер x және y логарифм 4 негізінде x қосылған логарифм 4 негізінде y тең 1 және екінші теңдеуі y азайтылған 2x тең 7 жүйесінің шешімі болса, онда x қосылған y-ті табу керек. Екінші, теңдеулер жүйесін шешіңіз дейді. Теңдеулер жүйесін бірінші теңдеуі x логарифм 2 негізінде 9 дәрежесі тең 3-ке, x, y тең 6-ға. Үшінші теңдеулер жүйесінің шешу керек. Бұл жерде логарифм x, y, x негізінде y қосылған, логарифм y негізінде x тең 2-ке. X квадрат қосылған y тең 42-ке. Төртінші теңдеулер жүйесін шешу керек. Бұл жерде y тең 9 көбейтілген 3 минус 2 минус x дәрежесінде y тең логарифм 2 негізінде x. Бесінші теңдеулер жүйесі логарифм түбірі асты x негізінде. Жақшан ішінде 11 азайтылған y жақшы жабылған тең 2 қосылған 2 логарифм x негізінде жақшы ашылған 1 қосылған y. Екінші теңдеу логарифм 10 негізінде y қосылған логарифм 10 негізінде y көбейтілген логарифм 10 негізінде жақшы ашылған x қосылған y тең логарифм 10 негізінде 3 азайтылған логарифм 10 негізінде x қосу 1. Ұсынылатын ақпарат көздері. Назарларыңызға рахмет. Келесі сабаққа дейін сау саламатта болыңыздар. Электронды адресім Зухра, төменгі пробел Даутова, @mail.ru. Сабақтағы бүкіл материалды moodle.nis.edu.kz сайтынан таба аласыздар.